біздің күнделікті күйбең тіршіліктің күнтізбесінен демалысқа бөлер уақыт табу қиын. Ал ұсынар бағдарламамыздың аясында сіздер қызықты әлемге саяхат жасап, аңшылық пен балық аулаудың қыр-сырына қанық боласыздар. Әр апта сайын біз сіздерді Қазақстанның көз тартар ең көрікті аймақтарымен таныстырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда кеңістікке саяхат жасап қана қоймай, керемет орындармен таныстыратын боламыз. Біз маңырақ тау сілемдерін тарбағатай асуы арқылы шілікті жазығына өтеміз. Бүгінде бұл жазықты хандар жазығы деп атайды. На хребте Манырак обитают архары центрально-казахстанского подвида. Маңырақ аңғарында орталық қазақстандық түріне жататын арқарлар мекендейді. Біз қазір Маңырақ тауының орталығынан өтпекпіз. Жолай керемет ландшафты, табиғи нысан, жалынды адырлар ескерткішін көреміз. Мезозой дәуірінде динозаврлар мекендеген орындармен таныспақпыз. Одан әрі алғашқы суретшілер өнерлерін тамашылаймыз. Және ғалымдардың пікірінше, өз заманында сақ патшасы Ишбақай шілікті жазығында Мидия мен Ассирияға шабуылдайтын әскерін даярлаған орындарды көретін боламыз. Алдымызда Тарбағатай таулары. Шілікті жазығы үш тау сілемдері арасында орналасқан. Маңырақ, Сауыр және Тарбағатай таулары арасында. Сол жағымызда Сауыр жоталары. Қазір Маңырақ тауының аңғарын бойлай келеміз. Алдымызда Тарбағатай. Бағзыда адамдар шілікті жазығының ландшафты географиялық мүмкіндіктерін жоғары бағалаған. Жазықты қыстың қақыған ызғарынан жан жақтағы таулар қоршап тұр. Қалың қардың жауы да қарастырылған. Мұндай мүмкіндік мал үйірін еркін қыстатуға таптырмас орын. Жергілікті халық Алтай тауы бөктерінде қазіргі заманауи техника көмегімен 5-6 қора дайындаса малдарына. Шілікті жазығында 100 не одан да көп малды еркін қыстатуға болады. Өткен ғасырларда да қазіргі заманда да малшылар көктемде малдарын жақсы жайылымдарға айдайды. Ал күзде қар аз түсетін орындарға жайғасатын. Осылайша мыңдаған жылдар бойы көшпелі халықтың экономикасы мал шаруашылығы дамытып келді. Содан болар әр ғасырда тайпа басшылары көбіне шілікті жазығына қыстауға асығатын. Біз Жанделі аңғарынан өтіп барамыз. 18-ші ғасырда Жанделі есімді бойжеткен қыз садақшылар тобымен дәл осында қытайлық жалдамалы әскерді, яғни қызыл аяқтар тобының бір бөлігін тасталқан еткен. Жалдамалы әскерлер аяқтарына қызыл шұлық киетін. Осы соғыста бойжеткен көз жұмып, аңғарды соның атымен атап кеткен. Біздің кішігірім экспедициялық топ Маңырақ тау сілемдерін басып өтіп, Тарбағатай етегіндегі хандар жазығына шығу керек болатын. Маңырақ аласа тау жүйесі, мұнда қылқан жапырақты орман ағаштары мен ірі өзендер мүлде жоқ. На склонах Манырака практически нет кустарников и деревьев. Маңырақ еңісінде талдар мен ағаштар мүлде жоқ десе болады. Тек ағып жатқан бастаулар мен бұлақтар. Алдымызда тек итмұрын түбі ғана шықты. Демек жақын маңда бастау бар. Қазір жоғарылай көтеріліп, анау тұрған талдарға барамыз. Сол жерден бастау тауып, су ішу ойда бар. Жазық дала топырағына тал, бір қарақат, долана, тобылғы мен итмұрын жаппай өсіпті. Урочище, окей. Мы сейчас осмотрели художественную выставку, исполненную 3000 лет назад. Огей аңғарына жеткенде осыдан 3000 жыл бұрын салынған суретшілер өнерін тамашаладық. Міне, мына тас беттері де жүздеген, тіпті мыңдаған петроглифтер салыныпты. Әр түрлі жануарлар, аңшылық әрекеттер, соғыс арбалары бейнеленгенін байқайсыздар. Бұл тасқа салынған петроглифтер сақ тайпасының кезеңі. Өйткені тау ешкілері бұл өңірден қоныс аударғалы қашан. Бірақ тасқа осынша көп мөлшерде бейнеленген кескіндерге қарап, сол дәуірде тау ешкілері шамадан тыс мекендегенін аңғаруға болады.
сүйреттер арасында жол барысында бейнесі салыныпты. Мұнда орталық Қазақстандық түрге жататын тау текелері мекен дейді. Сонымен қатар еліктер мен қабандарды көруге болады. Тастарға салынған сүйреттерге қарап, бұрындары мұнда тау ешкілері көптеп жайылғанын аңғарасыз. Мүмкін уақыт өте үй жануарларының жайылуымен басқа жаққа ауып кеткен болар. Тас ғасырында Маңырақ пен Тарбағатай таулары алғашқы адамдардың ата қонысы болған. Бұл туралы дәлелдер тас беттерінде еркін аңғарылады. Міне, қараңыздар, қолында шоқпар тау ешкісін ұруда. Ал мына екі адам өзара төбелесіп жатыр ма? Жоқ, мүмкін бұлар мына аңдаулауды көздеп тұрған болар. Оның қолында найза бар. Біз үңгірді зерттеп шыққаннан кейін тас ғасыр аяқталысымен мұнда тағы да басқа тайпалар өмір сүрген деген тоқтамға келдік. Өйткені тас жандарында от жаққан іздер бар. Мүмкін жаңбырлы күні браконьерлер түнеген шығар. Бірінші камера үңгірде. Үңгіріші кең екен. Қабырғалары күйе. Мүмкін біреулер от жаққан болар. Ал мынау кейінгі ғасырлардағы ескерткіш, бірақ мәңгілік тарихқа енген жәдігер. Жер кепе көне кеңестік кезеңде браконьерлердің баспанасы болды. Арқар сүйектерінің қалдығына қарап, сенімді түрде айтуға болады. Тау қойлары қызыл кітапқа енгізілгендіктен, оларды аулауға қатаң тыйым салынған. Алдымыздағы жазықта өрт болғандай көрініс көрінді. Әрине бұл стратиграфа палеонтологиялық табиғи ескерткіш. Жалында адырлар жазығы топырағының әр түрлі түстеріне байланысты аталған. Ондағы өзгеріп тұратын түстер жалын секілді көрінетіндіктен осындай атауға ие болып отыр. Не имея точных GPS координат, найти памятник, природный памятник. GPS арқылы нақты жол белгілерін ескермей жалында адырлар табиғи ескерткішін табу өте қиын. Өйткені ол Өскемен Зайсан тас жолынан 7-8 шақырым жырақта, Маңырақ тау сілемдерінің арасында жасырынған. Біз осы адырды табу үшін бір күн уақытымызды сарп еттік. Әрине, еңбегіміз еш кетпеді. Шындығында бұл жер өте әдемі екен. 1959 жылдары алғаш зерттеушілер динозавр қалдықтарын тапты. 10 миллион жыл бұрын мұнда алғалды тропикалық климат болғандықтан гиппарион жылқылары, керіктер мен мүйізтұмсықтар, тағы басқа сан түрлі жыртқыштар мен жабай жануарлар мекендеген. Жалғыз ағаш түбінде жалғыз түйе тыныс алуда. Ол мұнда не істеп жүргендігі белгісіз. Оның түрінде адам тілін түсінсе де, не істеп жүргендігін айтуға ниеті жоқ кейіпті аңғаруға болады. Міне, Маңырақ асуынан өттік. Енді алдымызда Шілікті жазығы. Біздің жолымыз болды. Экспедициялық тобымызға аймақтану мұражайының қызметкері Фемистокл Жүнісов қосылды. Фемистокл жалған есім емес. Азамат дүниеге келгенде ата-анасы азан шақырып қойған ресми аты. Шынын айту керек, қазақ баласының ішінде сирек кездесетін мұндай есімді әке-шеше жайдан жай бермеген көрінеді. Бүгінде Фемистокл өзі таңдаған мамандықты сүйіп оқып, керемет тарихшы, білімді аймақтанушы болып өскен. Содан болар Шілікті жазығының тарихымен бізді таныстыруға ойланбастан келісті. Енді біз үшінші алтын адамды қазып алған Жанша ауылына бармақпыз. Ауыл маңында өте танымал Зенулы мазары орналасқан. Шілікті жазығы сақ дәуірінен қалған қорғандар тізбегінің себебінен осындай атау болған. Жазықты далада шамамен 1600 қорған бар. Олардың 27-сі 8-10 метрлік, диаметрі 100 метрге жететін ірі жәдігерлер. Осы ірілерін хандар мазары деп атайды. Өйткені оларды қазу жұмыстары кезінде ішінен ханға тән бұйымдар мен киім кешектер, тағы басқа дүниелер табылған болатын. Сейчас останки царя
Қазір ханнан қалған қосымша заттарға зерттеу жұмыстары аяқталғаннан кейін қайта жерледі. Жергілікті тұрғындар бабалар сүйегіне тиісуге болмайды деген пікірде. Оларды өзгертсе, орны толмас қайғылар орын алуы мүмкін. Басқа диаметрі 20-дан 60 метрге дейінгі биіктігі 2 метрден 5 метрге дейінгі қорғандар әскер басыларына тиесілі болуы мүмкін. Биіктігі 4 әрі қорған маңында 16-19 ғасырлардағы қазақ мазары орналасқан. Мүмкін ол кезеңде халық ірі қорғандардың мазары екендігін білмеген болар. Захоронения, выполненные в виде круглой. Міне, манады жерлеу әдісі. Дөңгіліктеп қазып, топырақпен жапқан. Бұл 18-19 ғасырлардағы, тіпті 16-17 ғасырлардағы қазақтардың жерлеу рәсімі. Ал мынаның көлемі үлкен екен. Мүмкін сол замандағы беделді жан шығар. Қазіргі таңда ғалымдар Іле өзені жағасымен Шілікті жазығындағы қорғандар бір заманда жасалған дүниелер деген байламға келуде. Әрі сол кезде бір мәдениетті ұстанған, тарихы мен дәстүрі бір сақ тайпасынан қалған мұра екендігін дәлелдей бастады. Когда обнаружили сакские курганы, появился вопрос, а где жили сами саки-то эти? Сақ қорғандары табылған сәтте тайпаның өзі қай өңірлерді мекендеді деген сұрақ туындағаны рас. Міне, Тарбағатай зоологиялық қорығының шыға берісінде археологтар ескі қала қабырғаларын тапты. Фемистокл Жүнісов 1969 жылдарда Сергей Сергеевич Черниковтың жетекшілігімен жүргізілген алғашқы қазба жұмыстары жайлы айтып берді. Сол кезде 256 нәшекелер табылған. Соларды зерттеу арқылы сақ тарихынан біраз мәлімет алыныпты. Кургане найдено было более 100 золотых украшений, выполненных... Қорғандар арасынан жануарлар стилінде жасалған 100-ден аса алтын әшеке бұйымдар табылды. Алтын бұйымдарда бұғылардың, қабандар мен арқарлардың кескіндері бейнеленген. Солтүстіктегі көшпелілердің Орталық Азияға алғашқы шабуылдары біздің заманымызға дейінгі 722-715 жылдары басталған. Уратар, Манней және Ассирия қалаларын алғашқы қауіптер сол кезеңде төнеді. Гректер барлық көшпелілерді скифтер деп атаған, яғни Қаратеңіз сарматтарын, кемериялықтар мен сақтарды. Соңғы екі тайпа Жетісу өңірі мен Зайсан маңайынан жасақталып, Азияның батысында жорықтарға шыққан. Әрине, сондай шабуылдардың барысында көшпелілер бір арнаға қосылғандығы айтпаса да түсінікті. Көшпелілер өмірінде жерлеу рәсімі маңызға ие шаралар қатарында болған. Жерленген бабалар оларға белгі тас ретінде де қызмет атқарды. Өйткені көшпенділер ешқашан қаза болғандарды жайлауда жерлемеген. Тек қыстайтын аумақтарына апарып, жер қойнына табыстаған. Және молалары құралған аймақ дәл сол тайпаның елігіне жататындығын аңғартады. Бұл заңдылық 10,000 жылдар бойы жалғасып келді. Бұлар шын мәнінде нағыз ер жүрек, айлакер, атқан жебелері мүлт кетпейтін, төбелесте қарсыласын жылдам сұлататын мықты жауынгерлер болған. Шелекті ауылының әкімшілігі алаңында алтын адамға арналған ескерткіш бар. Біз қазір сол табылған орынға бармақпыз. Міне, Шелекті жазығындағы ең үлкен қорған маңындамыз. Дәл осы орыннан 2003 жылы ондаған алтын бұйымдар табылды. Археологтар үшінші алтын адамның да табылғанын растады. Вот тут неподалеку упало символичное дерево, упал. Мына маңға жақын жерде символикалық ағаш құлапты. Көп жылдық кәрі ит мұрын түбі. Айналасында 10 шақты жас түптер гүлдеп келеді. Фемистоклаға осы көріністі тарихи жемен салыстырды. Яғни ірі деген империя құлағанымен айналасынан ондаған жас мемлекеттер пайда болады деп. Жазық дала аймақтық туризмді дамыту үшін туристік және табиғи ресурстарға өте бай. Сондықтан ауданның экономикалық басымдығына айналған. Аудан басшылығы кәсіпкерлермен тығыз қарым-қатынаста. Экологиялық туризмді ұйымдастырушы Аэлита Ахмет Сәлімқызы кешенді туристік бағдарлама әзірлеуде белсенді жұмыс істеуде. Біз де осы жобаға қолдау көрсетіп, болашақта дәл осы аумақ туристік орталыққа айналып, аудан экономикасын жаңғыртар деген ойдамыз. Алда әлі ашылмаған сырлар көп. Сондықтан жолға шықтық.